Облыс әкімдігі желеде Қытайда бөгет жарылып, ертіс суының күрт көтерілу қаупі бар деген ақпаратқа қатысты ресми жауап таратты. Хабарламада айтылғандай, мамырдың 15-22 аралығында Қытай Халық Республикасы Шыңжаң ұйғыр автономиялық ауданында Нанвань гидробекеті маңында су деңгейі көтерілген. Мұндай жағда 2013 және 2016 жылдары тіркелген. Осы аумақта ағып жатқан Буыршын өзені трансшекаралық Қарай Ертіс өзеніне, ал Қарай Ертіс Айсан өзеніне құяды. Марқакөл ауданының Боран ауылында орналасқан гидробекеттегі көрсеткіш бойынша Қарай Ертіс өзенінің деңгейі 543 сантиметрді құрап отыр. Бұл қауіпті деңгейден 18 сантиметрге жоғары. Қазіргі таңда облыстағы әкімдік пен төтенше жағдайлар департамент жағдайды бақылауға алды. Қарай Ертіс өзенінің деңгейі әр 4 сағат сайын өлшеніп, тәулік бойы бақылау ұйымдастырылды. Ауыл маңындағы ұзындығы 60 метр болатын бөгетті күшейту жұмыстары жүргізілуде. Халыққа ескертіліп, төтенше жағдай туындаған жағдайда тұрғындарды уақытша орналастыру орындары әзірленген. Елді мекенге төнер қауіп жоқ, жағдай бақылауда делінген хабарламада.